Қазақстан мен Сауд Арабиясы арасындағы сауда-экономикалық және инвестициялық байланыс нығаяды. Бүгін мемлекет басшысы корольдіктің тақ мұрагері Мұхаммед бен Сальман Аль-Саудпен телефон арқылы сөйлесіп, осы жайында сөз қозғады. Тараптар екі мемлекеттің ынтымақтастығын дамытудың оң перспективаларын атап өтті. Қасым-Жомарт Тоқаев мұнай-химия, ауыл шаруашылығы, энергетика, қаржылық қызмет көрсету және туризм салаларының әлеуеті зор екеніне назар аударды. Ол Мұхаммед бен Сальман Аль-Саудты елімізге сапармен келуге шақырды. Тақ мұрагері шақыруды ілтипатпен қабыл алды. Көшбасшылар бірін-бірі қасиетті Рамазан айымен құттықтады.